информатика пәні жетінші сынып, үшінші тоқсан бойынша бағдарламалау бөлімінің бөлім бойынша жиынтық бағалау. Бірінші тапсырма, суретті қарастырыңыз дейді, бағдарламаны құруға қойылатын талаптар ұсыныңыз дейді. Яғни сурет берілген, осы жерде бізде алдымен суретті қарап алып, бағдарламаны құру үшін не істеу керек екенін анықтауымыз қажет. Жалпы есепті шешу үшін суретте бізде сложи рисунок дейді және найди пару деген екі ойынның, яғни әрекеттерді жасау берілген. Бұл үшін бірінші не істеу керек? Сложи рисунок дегенде бұл жерде біз бір суретті алымыз керек. Сол суретте толықтыру арқылы суретте алымыз керек. Яғни бұл амалды орындайтын бізде бір қолданушы болу керек. Яғни біздің жағдайымызда ол спрайт деп аталады. Сондықтан спрайтты алдымен таңдап анықтап алуымыз керек. Содан кейін ол мысалға суретті жинақтау керек қой. Сол жинақтаған кезде бірінші апарып суретті қайда қояды, қалай қояды, соның шар яғни орындалатын реттерін анықтау қажетпіз. Сондықтан екінші нәрсе ол жаңағы берген спрайтқа әрекеттерді орындауды анықтауымыз керек. Қандай қадамды орындайды, қайсынан кейін қайсын орындайды деген сияқты. Мысалы, найди пару деген кезде орындау керек болса, бұл жерде бір суретті алады, соның парасын табады. Және екеуін біріктіреді ма? Қандай қадамдар жасайды, вот соны анықтап алу керекпіз. Содан кейін барып бағдарламаны құрамыз. Яғни блоктарды біріктіру арқылы соны іске асырамыз. Олай болса, қадамдарға тоқталатын болса, бірінші қадам спрайтты анықтап алу керек. Екінші қадамда біз сол спрайттың орындалатын әрекеттеріне ұсыну керекпіз. Олай болса, біздің бірінші есебіміздің жауаптары осындай болады. Екінші тапсырмамызға өтейік. Екінші тапсырмада фигураның периметрін есептейтін бағдарлама кодын жазыңыз дейді. Бізде тік бұрышты төрт бұрыш берілген. Және жалпы бағдарламаның каркас дейді, белгілі бір бөліктері көрсетілген. Бұл бағдарлама толық емес. Яғни осы фигураның, яғни тік бұрышты, үш бұрыштың периметрін табуға арналған бағдарлама кодын толықтырып жазу қажетпіз. Яғни берілген каркастағы бос орындарды толықтыру арқылы біз есепті шығарымыз керек. Жалпы фигураның периметрін есептеу үшін берілген фигура, бізде тік бұрышты үш бұрыш берілген. Яғни осының арнайы формуласын алдымен тауып алуымыз керек. Содан кейін сол формула арқылы шығарамыз, яғни кодты орындаймыз. Яғни бұны орындау үшін мен бағдарлама ортасына өтемін және сол жерде көрсетемін. Олай болса есебімізді шығарайық. Бұл жерде маған үш айнымалы керек екенін білеміз. Бұл үш бұрыштың үш жағы, яғни үш қабырғасы, және тағы бір бағдарламаның нәтижесін шығаратын үшін төрт үш айнымалы аламыз. Қабырғаларын ABC деп алайын және периметрін табатын болғандықтан P деп аламыз. Міне үш төрт айнымалыны алдым және типін integer деп алайық. Әр жолды міндетті түрде нүктелі түрмен жабуды ұмытпаймыз. Әрі қарай келесіде бізде бағдарламаның басы, яғни ол үшін begin қолданамыз. Begin-нен кейін білетіндерімізде ешқандай нүктелі түр қойылмайды. Келесіде маған read-on-ды бірден қолданып кетсем болады, бірақ write-on-ды қолдан деп көрсетілген. Және write-on-ды қолданғанның пайдасы неде? Қолданушы экранға не істеу керек әрекетін біледі. Яғни бұлай болса бұл жерде жазып қояйық. Менде мысалға ABC айнымаларын мәнін енгізіп сообщение жазып қояйын. ABC айнымаларының мәнін енгізіңіз. Яғни үшеуіне мәнді енгізудің жолдары. Осылай беріп қоям. Соны қосынтүкке қойып қояйын. Осы өзін тастаймын. Және келесі жолға менде курсор түсіп, содан кейін мен мәндерді бергенде бағдарлама оны оқи алу керек. Ол үшін readLine деген оператор қолданатынын білеміз. Және ол осы ABC айнымалардың мәндерін оқу керек. Жаңа айтқандай, әр жолды жабуды ұмытпаймыз. Мына жерде нүктелі түр қалып қойған. Егер нүктелі түр қойылмай строка жабылмаса, онда бізде бағдарлама қате береді. Міне ABC-ға мән бердік, оны оқыды бағдарлама. Енді бізде формуланы жазу керек. Олай болса
па айнымалысына осы үшеуінің қосындысын меншіктейміз. Б қосылған сыға. Есептейді, содан кейін оның жауабын экранға шығару керек. Ол үшін тағы да экранға шығару, яғни шығару операторын қоламыз. Бұл write-ln. Және write-ln-ға бұлай әдемілеп жазайық. Яғни п тең деп экранда түсінікті шығу үшін бірінші тырнақшаға алып жазып аламыз. Содан кейін п-ның өзінің мәнін экранға шығарамыз. Осы түсінікті деп ойлаймын. Екеуін екі бөліп жаздық. Яғни тырнақшаға алынған нәрсе write-ln-да ол еш өзгеріс экранға шығатын нәрсе, ал екінші ақ түрде берілген п ол үш санды қосады да, соның қосындысының нәтижесін экранға шығарады. Міне бағдарламамыз осы түрде болады. Аяқтаймыз, ол үшін end қолданамыз және end-тің соңына міндетті түрде нүкте қойылады. Енді орындауға жіберіп көрейік. Ол үшін мен run-ды басам. Егер қате болмаса, программамызда онда бізден мынау сообщение шығу керек. Міне ABC айнымалары мәнін енгізіңіз деп міне шықты. Енді осы жерде біз ABC-ға мән береміз. 3 дедік мысалға. Кез келген мәнді берейік. Так. 3, 4, 5. Олардың қосындысы 12 екен. Сәйкесінше міне осы сообщениені біз экранда алдық. Міне p-тен деген әдемі жеке шықты және 12-нің мәні. Осының бәрі түсінікті болу үшін осылай жазамыз. Негізі мына жерде a тең, b тең, c тең деп шығарып қойсақ болады. Онда ол жолдарымыз көбейеді. Қазір бізге ол қатты маңызды емес, сондықтан осы түрде шығарсақ жетеді. Яғни түсінікті иә, екінші тапсырма бойынша бағдарламаның коды осы түрде болады. Мұқият қараңыздар, қай жерде не нәрсе жетіспейтінін көріп алыңыз, салыстырамыз. Және жалпы осы бағдарламаның кодын жауап ретінде береміз. Мына жерде 3, 4, 5 деген нөміріне кез келген мәндерді берсеңіз болады.